Алейкум, сайлы сэрджилер, Юа Кырым телеканалында хаберлер жанлы яйында студияда Эльвина Халилова чалыша ве бугун мен сізлерні бойлы хаберлернен таныш етем. Ижгал етілген Кырымда эндіден тек рус паспортынен кырыш. Руслар ижгал етілген Кырымны кенеде арби техниканен толдыра. Русия, Крымда, Украина, аңылмасыны экстремизм оларақ белгіледі. Ижгал етілген Крымға кырыш тек рус паспортлары бойынша. Рус ижгал ФСБ куветлері ижгал етілген Крымнен мемури сыңырда инсанлардан рус паспортларыны талап ете. Бу ақта Крым уху корчалайджы группа хабер етмекте. Егер инсанлар украин паспортларыны көстерсе, оларға пара жазаларыны белгілене. Тешкелятының мутихасысы Александр Сидов айтқанына көре, бойле қарарлар арекет ету сербестлігі аққында қалқара қанунларыны боза. Пару недель назад ФСБ только заявила о том, что она планирует преследовать, а погранслужба ФСБ вот неделю назад начала непосредственно выносить решение о штрафах. Обычно это минимальная сумма штрафа – 2000 рублей. И в данном случае Российская Федерация, не давая гражданам Украины, жителям Крыма, выезжать из Крыма или въезжать в Крым в рамках территории Украины, используя украинские документы, является нарушением свободы передвижения. Человек получил документы Российской Федерации на оккупированной территории, от него берут расписку о том, что он однократно выезжает, и в следующий раз при попытке выйти его просто не выпускают. Только ссылаясь на то, что Россия ему всучила свои документы, и украинские паспорта она при этом не признает как документ, который позволяет покинуть оккупированную территорию. Это с точки зрения и права прав человека, и с точки зрения международного гуманитарного права незаконно, и Россия не имеет права так делать. Да, екі ай апысты. Сочи шерінің апелляция махкемесі ойдырылған Хизбут Тахрир давасының екінжі Ахмеджит группасының ештеракчысыне сыңырлав тетбіріні белгіледі. Бүгін граждан журналисты Рустам Шейхалиев кенеде апысты қалдырылды. Айны қарарда секіз қырым татарына да илян етілді. Оларның епісі Хизбут Тахрир давасы Ахмеджит группасының ештеракчысы ола. Бұ группаға 25 қырым татары кіре. В ходе рассмотрения апелляционной жалобы мы указали на те нарушения, которые были допущены судом инстанции, которая продлевала меру пресечения. Указали на то, что Рустем считает себя политическим заключенным. Как и следовало ожидать, постановление осталось в своей юридической силе, а наши жалобы были отклонены. Рустем Шейхалиев передает всем огромное селям, всему джимату, потому что для него, для всех, собственно говоря, кто находится сегодня в следственном изоляторе, кто находится на стадии предварительного расследования или на стадии судебного расследования, для них такая поддержка, она очень важна. Руси ижгал етілген Крымға арби техникасыны ташымаға девам ете. Буақта Крым ақиқат хабер етмекте. 35 рус бронетранспортеры ве 50 юк машинасыны Ахмеджит Николаевка йолында көрділер. Руси арби деңіз куветлерінің байрақларынен техника ижгал етілген Ахяр йөнелішінде кетіп еді. Ижгалшылардың арабалары йолының бір қысмыны қаплап, базы ерлерде тыханықлар пейда олмасына себеп болды. Шатларының сөздеріне көре базы машиналарда чуваллар ве сув баклары бар еді. Рус қырыжы учағы қара деңізде Америка Боингының артындан учып юрды. Боинг R8A Посейдон АБД тақымында қара деңізде өткерілген Сибриз 2020 орбит әлемлерінде іштірак ете. Русия Мудафан әзірлігінің сайтында Америка учағы сөзде разведка яни стихбарат кечіргені қабер еттіле. Украина арби порталының білдіргеніне көре рус патруль учағы әлемлерде іштірак еткен башқа біргемі бұл. Булгар учагының артындан да юрып, бу бөлгеден чықмасыны талап еттім.
Қырым бұ Украина деген кішілерге Русияде 6 елдан 10 елға қадар апыз жазасы көрсетмек істейлер. Бойле шарларны руслар экстремизм деп адландырды. Бұңа бинаян қарар бүгін Русия Девлет Думасында қабыл етілді. Депутатлар тек Русияде ғылды, мемлекетнің тұшында олғанларыны да жазалажақ олалар. Бұны да олар өзлері білдірді. Любые другие представители государства, будь это там, Украина или Прибалтика, или Соединенные Штаты Америки, сделали заявление в отношении России, в отношении части ее территории, все подпадает под уголовную ответственность сразу после принятия этого закона, и мы имеем право требовать их экстрадиции. Мы раз и навсегда ставим точку в любых разговорах по поводу Курил, по поводу Крыма, по поводу Калининграда. Это была, если будет, наша земля российская. Русияның яңы қабул етілген қанунларға қында өз фікіріні Милли Меджлис рейсі Рифат Чубаров мәслекдешлерімен қонышқанда сесілендірді. У них нет закона. Они записки сумасшедших там все время пишут. Но и они это делают в первую очередь для своего сообщества, чтобы вот это сумасшествие и дальше пошло, но в своем сообществе. Потому что ни одно государство, ни один цивилизованный в этом цивилизованном мире, ни один цивилизованный человек всерьез это воспринять не может. То есть... Что нужно в такой ситуации делать? Я думаю, что нужно, вот как депутат уже, вот я скажу, я думаю, что мы сейчас будем инициировать ряд законов, которые должны быть не ответом, а вот демонстрацией цивилизованных мер по отношению к стране, оккупанту, к стране врагу, которая воюет на наших территориях. Є держава-агресор і держава-вбивця. Нас з одного боку не має цікавити, що вони там понаприймали, тому що ми не збираємося цього дотримуватися. Ми будемо говорити правду, так як воно є згідно з міжнародним законодавством. І якщо вони окупували наші території 6 років тому, то вони є окупантами, і ці території є нашими. І кожному, хто буде говорити інакше, треба... скажімо так, знаходити відповідальність за ці слова. Ну, друге питання, що ми маємо діяти, ми мали би це діяти на випередження. Тому що у нас, на жаль, немає законодавства, яке карає за те, що окуповані території називають, не скажімо так, не окупованими, а називають власністю тої країни, яка це окупувала. Я розумію, коли це ще говорить країна-агресор, але коли це говорять різні громадяни України, що це не є українська територія, тут так само мала би бути відповідальність. І зараз ми, зокрема, над таким законопроектом працюємо, тому що це треба вирішувати. Російським політикам, починаючи від Путіна, головного міжнародного злочинця, і завершуючи тисячами, серед яких і депутати Держдуми, сенатори, багато тих, які порушують законодавство України, перебуваючи в Криму, вони всі розуміються в тому, що Крим ними вкрадений, це незаконно. І його доведеться повертати. Вони намагаються зараз встановити якісь, як їм здається, такі припони, барикади, щоб залишати Крим ними вкрадений за собою. Вони в це хочуть вірити. Це ще раз говорить про те, що в них всередині, в душі є дуже неспокійно. Вони бояться того, що накоїли. І дійсно це є... Знаєте, поведінкою от крадія, який поки його ще не спіймали, а в нашому випадку поки його ще не примусили повернути крадене, він намагається його переховувати, не кажуть, що майже згадування про Крим це несе кримінальну справу, а ми весь світ і на повний голос говоримо про те, що це не лише українська територія, але в Україні це територія, на якій самовизначається його корінний народ цього півострову. Ми маємо це зробити і маємо зробити якомога скоріше.
Бірлік марафоны девамете. Акция штракчілері бүгін Луцк шәріне де топлашты. Бір сад девамында олар білезліклер, япыштырмалар тархатып, ерлілернен фото чықардылар. Соңра есе елуны деваметтілер. Луцктаки вақиялар аққында местеклешілерім айты бередек. Сейчас я шиндаки Юля, Берлик мото юрушинан, эн яш и штрекчилерин ден бира. Мне красивые пейзажи, которые я побачила в горах. Мне подобається ездить с папой, с мамой и быть в их компании. У момент 60 беш байкер келді. Олар Чешит, Украина регионларындан юрушке хошылды. Шында Ужгородан Луск шерінен келділер. У нас 12 дней є маршрут, 55 міст. Завершуємо ми на Запоріжжі, острові Хортиця. Ми будемо підіймати прапор України. Це як символ державності. Карантин себебінден байкерлер бусіне бір ерде топлашмайлер. Байкер Константин ось әлі сенін іштракетте. Оша шаладжах шапкесіні така. Подарок от друзей. Друзі дуже давно, вже, може, років з 5 тому подарили на день рождения. І подарив друг, у которого теж має таку ж кличку, теж Котя. Вот. Ось так, такой фетиш є. Ну, прикол. Лилия Днепродан келді. О, мотоциклнен 12 йыл девамында оғыраша. Бу әрекет она насылты сиреткеніні айта. Змінюється світогляд. Ти стаєш добрішим. Ти розумієш, що в тебе буде багато друзів і є багато друзів, і що навколо кращих і гарних, добрих людей, хороших. Багато. Як добрішим? Хіба байкери не брутальні? Та може і так, але вони так здається, а так насамперед вони такі білі пушисті. Без Русиядан келген Сергей Семеняк ілкі ремоту юрюште іштирак етті. База адамлар 4000 километрден зияде бірабір ашты, байкер насыл ұханын айдай. То состояние души, наверное. Луск шерінде байкерлер әрістеген адамларға байрақлар өзірінде остереклеріні язмаға имкан бердейлер. Юрюш девам әтмекте. Евгения Пекунова, Вадим Панафидин, Виталий Гаврилес, Хабирлер, Йоа, Қарым. Ахяр пляжында күчік юнос балығы тапылды. Видеоны Қырымда деңіз айванларыны құртару меркезі Facebook сайфасында ерлештірді. Гоңылілерінің сөзлеріне көре юнос балығы су етірсізлігінден пек ағыр алды айды. Пляжда оңа ажеле шекілде тіпбей ярдым көстерділер. Бунины семен салықлашам, Фейсбук сайфымызге қошылыңыз, ве бұзылы олыңыз көршкенде.